Туған күніңменен. Торт алып Нұржанға бардық. Нұржан ұйықтап жатыр, өзіміз жеп жатыр. Брат, мына түсірші. Қайғымен келген торттан қойсайшы. Я, айтпайсың ба? Просто удостоверение қоятын ғой сен. Давай удостоверение. Прикинь, ана екеуі қашып кеткен болса. Брат, суретке түсіріп алайын ба? А, иә? Ана екеуі періп кеткен болса. Елеуің күшті мында. Ауыз тиіңдер. Қандай немен келген торттан қойсайшы. Танымайсың. Бля, артымыздан пистолет. Арамыздан пистолетті артына әлі. Е, короче, 4 бала шыққан ғой, бля. Сосын? Бля, сөйтіп мына Алмас үш камера асып тұрған ғой, бля. Сосын жіберемін ғой. Короче,